Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Елде сайлау науқаны қыза бастады. Бір мандатпен сайлауға түсіп, бағын сынағысы келетіндер де жоқ емес. Ал саяси партиялар болса, қамданып қойыпты. Елімізде соңғы болып тіркелген байтақ пен республика партияларында өзге саяси күштер қатарынан көріп қалуымыз мүмкін. Ал парламент мәжілісінің сайлауына тізімі ұсынған саяси партиялар тіркеуден өткенге дейін және конституция мен Қазақстан Республикасы сайлау туралы заңына сәйкестікке тексерілген соң, орталық сайлау комиссиясының есебіне 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде сайлау жарнасын төлейді. Бұл партия тізіміне кірген әр тұлға үшін 1 050 000 теңгені құрайды деп хабарлады комиссияның мүшелері. Алдағы наурыздың 19 күн өтетін сайлау науқаны қыза түсуде. Жалпы сайлау елдегі саяси күштер үшін қалың ұйқыдан қайта ояну сияқты әсер береді. Мәжіліс пен мәслихат сайлауынан үміткерлер бұл науқанға сақадай сай. Айта кету керек, бұл аралас сайлау. Парламентке өтетін депутаттардың 70% партиялық тізіммен, 30% бір мандатпен сайланады. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері сайлау жарнасы болатынын еске салды. Бұл кандидаттың саяси партияның сайлау құқығының кепілі. Сайлау жарнасы тіркеу үшін негіз ретінде қызмет етеді. Ең көп жарна мәжіліс сайлауына тізім ұсынған саяси партиялар мен кандидаттарға қатысты болып отыр. Сайлау жарнасын мәжіліс депутаттарының алдыңғы сайлауында сайлаушылардың 5% және одан көп дауысын алған саяси партиялар төлемейді. Жарна 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Сайлауға қатысқан партия 5%-дан көбірек дауыс жинаса, онда босат деген ол механизмі бұрыннан келе жатырған. Бірақ өздеріңіз білесіздер, қазір парламентке өту үшін бұрын 7% еді, қазір 5%-ға дейін түсті. Міне осы жерін жаңағы Сәбел Сапарын сізге анықтап отыр. Бұл 7-ден 5-ке түскені ол жаңалық. Ал облыс республикалық маңызға ие қала мен Астананың мәслихат депутаттары сайлауына саяси партиялар өз қаражаты есебінен жергілікті атқарушы органға тізімге енген әр тұлға үшін 5 айлық есептік көрсеткіш немесе 350 000 теңге көлемінде сайлау жарнасын төлеуге міндеттеледі. Өз кезегінде саяси партиялар сайлауға қатысуға толық дайынбыз деп отыр. Тіпті жаңадан тіркелгендердің өзі сақадай сай. Біз мәжіліске барлық деңгейдегі мәслихат сайлауларына дайындалып жатырмыз. Толық дайынбыз десек те болады. Қазіргі таңда кандидаттарымыз толығымен жасақталып аяқтап қалдық. Ол тізімді партиялық және партияның ұсынатын мажоритарлық жүйе бойынша толық дайын деп айта аламын. Бүгінгі күнге дейін соңғы болып тіркелген республика партиясы елімізді 19 өңірінде партиялық тізім бойынша сайланатын мәслихат депутаттарының кезектен тыс сайлауына қатыспақ. Партия осынша аймақта өз филиалын ашып үлгеріпті. Жалпы бұл сайлауға еліміздегі 7 саяси партия қатысып бақ сынамақ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 2022 жылғы статистика бойынша елімізде қашып жүрген емес, іздеуде жүрген азаматтар саны 30 мыңнан асады. Салыстырмалы түрде 2021 жылы бұл көрсеткіш 37 мыңнан асатын. Қорғаныс министрлігінің өкілдері бүгін өткен баспасөз мәслихатында әскерге барудан жалтарып жүрген жастарға қатысты осындай мәліметті алға тартты. Сондай-ақ әскерге барған жастарға қандай жеңілдіктер қарастырылғанын мәлімдеді. Әскерге бару парыз ба? Қазір қоғамда әскерге сенім аз. Өкінішке орай соңғы жылдары әскер қатарында жүрген сарбаздарға қатысты келеңсіз жағдайлар жиі орын алуда. Өз-өзіне қол салу, әлімжетті құрбаны болу сияқты деректер тіркелуде. Бұл жағдай әрине ата-ананың қорғаныс саласына деген сенімін азайтып, баласын әскерге жіберуге құлшынбайды. Жастардың өзі бір жыл уақытын әскерде жоғалтқысы келмейтінін де жиі айтады. Ал әскерде әлімжеттік жоқ дейді министрлік өкілдері. Ал енді әлімжетке келетін болса, қазіргі уақытта мұндай ұғым әскерде жалпы басқа да әскерлер мен әскери құралымдар қатарында мұндай ұғым мүлдем жоқ деп айтамыз. Неге дейсіздер ғой? Бірінші кезекте қазіргі кезде сарбаздар әскери қызметке бір жыл көлемінде шақырылады және де жоғарғы шақырылғандар мен одан төменгі лекпен шақырылған сарбаздар бір-бірімен қызмет барысында кездеспейді. Бұл бірінші кезекте. Екіншіден қазіргі уақытта барлық әскери органдар міндетті түрде сарбаздарды күнделікті күндіз-түні бақылауда ұстайды. Әрбір әскери бөлім аумағында бейне камералар орнатылған. Осылайша отан алдындағы борышын өтеп әскерге бару парыз дейді қорғаныс саласының мамандары. Ол үшін жоғарыда аталған проблемаларды болдырмау, жастардың әскери қызығушылығын арттыру, жалпы әскери қызметтің беделін өсіру жұмыстары жасалып жатқанын айтады. Қорғаныс министрлігінде мерзімді әскери қызметін өткерген жастарға оқуға түсу үшін жеңілдіктер қарастырылып отыр. Оның бірі ұбт-сыз жоғары оқу орнына түсу.
Ребята, отслужившие срочную воинскую службу. Біріншіден, әскери қызмет аяқталғандан кейін ұбытты тапсырмай-ақ екі жыл ішінде ақылы негізде жоғары оқу орнына түсуге мүмкіндік бар. Екіншіден, жауынгерлік даярлықта жүктелген міндеттерді орындауға жоғары нәтижелерге қол жеткізген және үлгілі әскери тәртібімен ерекшеленген әскери қызметшілерге ұбытты тапсырмай-ақ жоғары оқу орны есебінен оқу құқығы беріледі. Бұдан өзге оқу орнының әскери кафедрасында емтихансыз тегін оқуға болады. Ал егер офицер шенін алғысы келсе, олар әскери кафедрада білім алады. Қазіргі уақытта Қорғаныс министрлігінің әскери қызметшілерге білім беру жеңілдіктерін еліміздің 40-тан астам жетекші оқу орындары қолдады. Мерзімді әскери қызмет өткерген азаматтарды оқыту үшін 3000 орын беру туралы келісімге қол қойылды, дейді министрдің кеңесшісі. Қорғаныс министрлігінің дерегінше 2022 жылғы статистика бойынша елімізде қашып жүрген немесе іздеуде жүрген азаматтар саны 30 мыңнан асады. Ал 2021 жылы бұл көрсеткіш 37 мыңды құраған. Сол себепті болар, қазір әскер қатарына көшеде немесе жұмыс орнынан алып кету фактілері де жоқ емес. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елімізде бала қауіпсіздігі сақталып отыр ма? Соңғы күндері шыққан ақпараттарға сәйкес балалардың қауіпсіздігін қамту мәселесі қоғамда сұрақ тудырып отыр. Жамбыл өңірінде жаңа туған сәбиді сатып жіберді деп күдік келінген дәрігердің мәселесі. Атырауда сәбиге хиджама жасаған емшінің әрекеті қоғамда қызу талқыланып жатыр. Осыған орай денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният өз пікірін білдірген еді. Өздеріңізге мәлім, Жамбыл облысы полиция департаментінің қызметкерлері қаңтардың 12-сі күні Тараз қаласы прокуратурасымен бірлесіп жүргізген арнайы іс-шара барысында жаңа туған баланы сату дерегін анықтағанды. Нәрестені акушерлер 1,5 миллион теңгеге сатпақ болған, қазір күдіктілер қамауда отыр. Олар босанған әйел баласынан бас тартатынын естіп, сәбиді делдал арқылы асырап алғысы келетін адамға сатуға келіскен көрінеді. Бұл іске қатысы бар басқа тұлғалар анықталып жатыр. Әлгі дәрігерлер 9 жылдан 12 жылға дейін сотталуы мүмкін. Сәби қазір балалар үйінде. Ал қол астындағылары бала саудасымен айналысып жатқанда денсаулық сақтау министрі қандай шара қолданады екен? По-моему, 5 лет тому назад, такие у нас случаи были. Мұндай жағдайлар бізде шамамен 5 жыл бұрын болған. Кейін барлық перинаталдық орталық пен перзентханаға бейнебақылау орнаттық. Баладан бас тартқан аналармен жұмыс істейтін психологтарды қабылдадық. Осындай мақсатты жұмыстар жүргіздік. Егжей-тегжейін білмеймін. Бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметінше әйел өзі туған баласымен бірге шығарылған. Ал бұл жағдайдың барлығы жалдамалы пәтерде болған. Осы оқиғадан соң елдің түкпір-түкпірінде барлық медицина қызметкерлерімен қайтадан жұмыс жүргіземіз. Министрдің айтуынша, еліміздегі перзентханаларда бейнебақылау толық орнатылған. Сонымен қатар басшылар перзентханада не болып жатқанын бақылайды деп сендірді. Ал Атырауда жаңа туған нәрестенің бетін тіліп хиджама жасаған емшінің әрекеті де қоғамда қызу талқыланды. Әлеуметтік желіде сәбидің маңдайын тіліп қан шығарып жатқан видео тарады. Онда емшінің хиджама жасап жатқанын көруге болады. Емшінің әрекеті желі қолданушыларының ашуын тудырды. Балаға зақым келді деп жазып жатты. Министр жалпы хиджама жасау емі лицензияланбаған деп отыр. Нетрадиционная медицина занимаются люди. Менің айтарым, адамдар баламалы медицинамен көп айналысады. Дәстүрлі бес медицинамен айналысатындар лицензия алуға жет және тек лицензияланған қызмет түрін көрсету керек. Бүгінде лицензияланған медициналық көмек түрлеріне хиджама жатпайды. Сондықтан комитет бұл деректі анықтап жатыр, тексеру жүргізеді. Алдағы уақытта бұл мәселелерді бақылауға аламыз. Айта кету керек, Атырауда баланың бетін тіліп емдегені туралы ақпарат бұған дейін Немалчи Кизет қорының барақшасында пайда болды. Қор өкілдерінің айтуынша, емдік шара хиджама орталығында жүргізілген. Баланың маңдайын тіліп ем жасап жатқан емші өзінің видеосының астында сәби қой ауруын қию деп жазған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Атырау облысында мердігер компанияның салғырттығынан 3 бірдей мектеп-интернаттың күрделі жөндеуі тоқтап тұр. Соның кесірінен кейбір оқушылар 4 ауысымда білім алуда. Бұл әсіресе Жылыой ауданындағы Қосшағыл елді мекені балаларына қиындық тудырған. Тақырыпты әріптесім Эльвира Рахымжанқызы тарқатсын. Қосшағыл елді мекеніндегі 900-ге жуық оқушы қазір 320 балаға шақталған бастауыш мектепте білім алуда. 4 ауысыммен оқыса да күніне 4 сабақ қана өтеді. Қалған пәндер онлайн форматқа ауыстырылған. Ұстаздар болса, бұл тиімсіз деп отыр. Онлайннан білім ала алмайды да бала. Ал көп айтып отырады, ізденіп алуға болады деп. Ол барлық бала ізденімпаз деп айта алмаймыз. Балаларға толыққанды сабақ өтсе дейміз ғой. Ауылдағы мектеп-интернаттың жөндеуі болса, былтыр қарашада бітуі тиіс еді. Мердігер компания жауапсыздығынан орта жолда қалған. Қазір нысандағы жұмыстың 30% ғана аяқталыпты. Бұл мектеп бітпейді, жұмысы баяу жүріп атыр. Ішіндегі өзбектер үй жағалап, есік терезе салып жүр. Келіп атқан материалды ПГС-ті бәрін сатып атыр деп, мен жинасты айқайлап, шырылдап тұрып айттым. 45 терезе, 5 есік салынған жоқ.
Құрылыс компаниясы Қошағылдағы білім мекемесінен бөлек Атырауда да екі мектеп-интернаттың жөндеуін мойын алған. Оның біріне бюджеттен 413 миллион теңгеден астам, екіншісіне 203 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Қазір қос ғимаратта да жұмыс тоқтап тұр. Мердігердің үстінен бірнеше мәрте іс қозғалған нақты шешімін сот айтады. Сот аяқталмай, әрине, ол жұмыс өзінің жалғасын таппайды. Енді шартты бұзып жаңадан істеу үшін әрине ол дейтін жаңадан процестер керек болады, ол уақыт алады. Басқарма басшысының сөзіне сүйенсек, үш мектеп-интернаттың күрделі жөндеуі жақында аяқталмайтын сыңайлы. Айта кетейік, одан өзге облыстағы 8 білім мекемесіне қайта жаңғыртуға жет. Бұл мақсатқа қазынадан 4 миллиард 271 миллион теңге қаралған. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК42, Атырау облысынан. Халықты малыға теңеген ауыл әкімінің мәселесі бүгін әдеп жөніндегі кеңесте қаралды. Оған сөгіс жарияланды. Естеріңізге сала кетеміз, аталмыш оқиға өткен жылдың 90-сында болған еді. Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданы Махамбет ауылдық округінің әкімі Бейбіт Аманғалиев ашулы сәтте халық қазір мал боп кеткен деген еді. Толығырақ тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Осы неге халық тыңдайсыңдар, а? Халық деген мал болып кетті ғой, қазір білмейсіңдер ме соны? Елдің ашуын тудырған мемлекеттік қызметкердің бұл қылығы халықтың ызасына әбден тиді. Бұл видео әлеуметтік желіде жарияланған соң тұрғындар пікірі екіге бөлінді. Ақыры басы дауға қалған Махамбет ауылдық округінің әкімі Бейбіт Аманғалиев халықтан кешірім сұрады. Бұл әдепсіз қылығы облыстық әдеп жөніндегі кеңестің отырысында қаралды. Округ әкімі өзінің бұл әрекетінен ұялатынын айтып, жағдай болған күні ауылдағы коммуналдық желілерде ақаулар тіркеліп, күні-түні ұйқысы жүргенін жеткізді. Нақ сол сәтте журналистің сауалына қалай жауап берерін білмей сасып қалыптымыз. Түнгі ұйқы да жоқ. Сосын енді өзімде бұл қиындығым, апрельдің бір күні інімнен айырылдым. 20-сы күні анамнан айырылдым. Енді бұлдың бәрі өмірде қиындық, бірақ енді жұмысқа онда ешқандай кедергі жоқ. Бірақ мен қалқа үйде айтқым келген жоқ. Қиын кез болды десіптіні. Сол жұмыстанып мен үйде жатқан жоқпын әкім болып. Бірақ басқа структурдың жұмыстары негіз болды. Кеңес мүшелері әкімге бірнеше сауал жолдап, оқиғаның мән-жайын анықтауға тырысты. Олар қандай жағдай болмасын, мемлекеттік қызметкер халық игілігі үшін еңбек ете жүріп, абыройын айрандай төкпеу қажет екен тағы бір мәрте еске салды. Өйткені халық өзі сайлап алған әкімнен мұндайды күтпесі анық. Халыққа қызмет көрсету мемлекеттік қызметші екенін ант беремін. Әдеп нормаларын сақтау жөнінде өзінің қол қойған бәрін сақтау ескерілген. Қандай жағдай болмасын, облыстық әдеп кеңесінің төрағасы Мұрат Байсал мемлекеттік қызметкердің негізгі міндеттеріне тоқтала келе, оның бұл әрекетіне баға берді. Мемлекеттік қызметшілерге тәртіптік жаза қолдану туралы қағиданың 27-ші тармағына сәйкес тәртіптік теріс қылықтар елеусіз, елеулі және өрескел түрлерге бөлінеді. Өз кезегінде тәртіптік жазасы жоқ мемлекеттік әкімшілік қызметші жасаған немесе бұрын қолданылған жаза алып тасталғаннан кейін жасалған теріс қылық елеусіз теріс қылық болып саналады. Бұл үшін қызметшіге ескерту, сөгіс немесе қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жаза қолданылады. Мемлекеттік қызметшілерге тәртіптік жаза қолдану туралы қағиданың 27-ші тармағына сәйкес әрбір тәртіптік теріс қылық елеусіз, елеулі және өрескел түрінде белгіленеді. Өз кезегінде тәртіптік жазасы жоқ немесе бірінші жасалған тәртіптік бұзушылық болатын болса, ол елеусіз болып табылады. Осылайша Аманғалиев сөгіс арқалап креслосын сақтап қалды. Бұдан бөлек Қаратөбе ауданындағы бірнеше мемлекеттік қызметкердің де тәртіптік мәселесі қаралды. Аудандағы бір басшылық қызметтегі мемлекеттік қызметкер жұмыс барысында өзін дөрек ұстаса, екіншісі бала күтімі демалысында жүріп, жеке кәсіппен шұғылданған. Оларға да ескерту берілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК42 телеарнасы. Ақтөбе облысында жастар үшін жеңілдетілген ипотека іске қосылды. Бұл жоба Батыс Қазақстанда пилоттық жобаға айналды. Жоба 18 жастан 35 жасқа дейінгі азаматтарға тиімді шарттармен пәтер сатып алуға көмектеседі. Бірінші кезеңде комиссия өтінім білдірушілердің 1000-нан астам өтінімдерін қарайды. Мемлекеттік бағдарлама бойынша қолжетімді баспанаға кімдер ие бола алады? Айдос Мәлікұлы айтады. Ақтөбе жастары бағдарламасын жүзеге асыруға 600 миллион теңге бөлінді. Өтінімдерді қабылдауы өткен жылдың соңында басталды. Алғашқы күннен бастап жастар ресурстық орталығына 1000-нан астам өтініш келіп түскен. Жалпы бізде тұрғын үйге қатысты құжаттарды 15 мен 30 жылдың аралығында жинақтадық. Сол жинақтау мақсатында бізде 1000-ға жуық адам өз құжаттарын өтінімдерін тапсырған болатын. 9 мен 12 қаңтар күндері бізде комиссия отырысы өткен болатын. Арнайы комиссия 40 адамды іріктеп алды. Оның құрамында қоғамдық кеңес мүшелері, мәслихат депутаттары, үкіметтік емес ұйымдар мен жастар қозғалысы
қозғалыстарының қызметкерлері және отбасы банкының өкілдері бар. Іріктеу әлеуметтік желілерде тікелей трансляциямен барынша ашық өтті. Егер үміткерлер бірдей балл жинаса, онда балалар саны, жинақталған жарналар сомасы және еңбек өтілі бойынша басымдық берілді. Жеңілдетілген несиенің 15 жылға дейін беріледі. 15 жылдан 25 жылға дейін 15 миллионға дейін қаражат және де 5% ставкамен. Жалпы жылдың соңына дейін бізде осы 40 отбасымен шектелмей, тағы 100 отбасыға жастарды тұрғынымен қамтамасыз ету көзделген. Іріктеуден өткендердің тізімі Ақтөбе облысы әкімдігінің ресми сайтында жарияланды. Енді олар төлем қабілеттілігін растауы керек. Айта кетейік, резервке тағы 12 үміткер түскен. Айдос Ашкенов, Шымар Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Қыркүйек телеарнасы Ақтөбеден. Батыс Қазақстан облысы аумағында жұқпалы респираторлық вирусын жұқтыру жайы көбейген. Алайда жағдай тұрақты. Облыстық бас санитар дәрігер Мұхамғали Арыспаев тұрғындарға сақтық шараларын ұмытпау қажеттігін ескертеді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңындағы баспасөз мәслихатында айтылды. Әсіресе мектеп жасындағы балалар арасында аурушаңдық жиі тіркелуде. Көп жағдайда оқушылар арасында қызу көтеріліп, тамақ ауырып, ішету секілді ауру симптомдары байқалған. Және жыл басынан бері 5 жас өспірімнің коронавирус инфекциясын жұқтырғаны белгілі болыпты. Облыстың 158 мектебінде 3409 оқушы сырқаттанған. Бұл өңірдегі жалпы вирустық инфекцияның сырқаттанушының 8% құрап отыр. Эпидемиологиялық жағдайды бағалау матрицасы бойынша Батыс Қазақстан облысы жасыл аймақтар тізімінде. 1 қаңтардан бастап коронавирустық инфекцияның 94 жағдайы тіркелген. Сырқаттанушылық өткен айдың ұқсас кезеңімен салыстырғанда 1-6 есеге төмендесе, ауруға қарсы екпе егу жұмыстары жалғасуда. Коронавируске қарсы егу жұмыстары жалғасуда. Өздеріңізге белгілі, қазіргі кезде бізде қол жетімді Камернация вакцинасы бар, сонымен қатар Казбак вакцинасы және Верасал вакцинасы бар. Естеріңізге сала кетеміз, бұдан бұрын облыста шошқа тұмауын жұқтырудың бірнеше дерегі тіркелген еді. Дәрігерлердің айтуынша, олар толықтай ем алып, ауруынан айыққан. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы прокуратурасының ұйымдастыруымен Ұлы Отан соғысы және прокуратура саласының ардагері Иван Степанович Капичтің 100 жасқа толуына орай 8-10 сынып оқушылары арасында өнегелі ғұмыр тақырыбында эссе байқаудың қалалық кезеңінен орын алған оқушыларды марапаттау шарасы өтті. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерді Батыс Қазақстан облысының прокуроры Шалабаев Серік Рысқалиұлы марапаттады. Бүгін облыс прокуратураның ұйымдастыруымен облыстық білім басқармасының қолдауымен осылар облыстық оқушылар арасында эссе байқауы өтті. Сергей Габичке арналған 100 жылдығына орай барлық аудандық мектептер қатысып, соның жеңімпаздары, үздік танылған жеңімпаздар сыйлықтармен, облыс прокуратурасының грамотасымен марапатталды. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осы және өзге де ақпараттарды Facebook және Instagram әлеуметтік желілерінен біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.